Кеудесіндегі жұмыр еті сыр берген жандар құлақ түріңіз. Енді кеудені кеспей-ақ жүрек қақпақшасының стенозын емдеуге мүмкіндік бар. Бұрын мұндай дерт ашық операция арқылы емделетін. Алматы кардиохирургтары ТАВИ деп аталатын жаңа инновациялық әдісті меңгерді. Бұл кеселден әдетте 70 жастан асқан қарт адамдар зардап шегеді. Аурудың нәтижесінде қолқа тартылады. Осылайша ағзадағы қалыпты қан айналымына кедергі келтіреді. ТАВИ процедурасы сан артериясына енгізілген катеттер арқылы жүзеге асырылады. Ол жаңа жүрек қақпақшасын қажетті жерге жеткізіп, зақымдалғанын ауыстырады. Енді дәстүрлі хирургиялық әдістерге қарсы көрсетілімдері бар науқастар орталықта білікті көмек ала алады. Бұл науқастардың тез қатарға оралуына көмектеседі. Бұл жерде біріншіден наркоз берілмейді. Науқас операцияның барысында ояу жатады. Екіншіден кеудесі кесілмейді. Кеуде сүйегі тек қана тамыр арқылы енгізіледі. Және басқа да үлкен операцияға тән, мысалы, жасанды қан айналымы бұл жерде қолданылмайды. Осының барлығы науқастың қатарға тез оралуына көмектеседі.